көздеген санаға оқ жаудыра сала танкілер лезде артқа қарай шегінеді бұл шегініс жаудан тайсалу емес соңнан түскен жауды адастыру мақсатында ойластырылған бетке алған бағытынан жаңылысқан жау бір орында абдырап тұрып қалды осы сәтте артқа шегінген танкілер бір қатарға тізіліп қарсыластың көзін жою үшін тұтқиылдан шабуылдап толассыз оқ жаудырады позицияны жедел ауыстыру арқылы олар жеңіске жетеді бұл оқу жаттығу алаңындағы сәттердің бірінен көрініс учение прошло на высоком уровне оқу жаттығу жиыны жоғары деңгейде өтті қазіргі әлем бір орында тұрмайды жер жақында болып жатқан дүрбелеңдерге орай біз орыстың кезгелген жағдайына дайын болуымызға жет. жаттығу барысында да біз барлы бөліміне басым көңіл бөлдік сондай ақ артиллериялық әуе орғанысы, байланыс инженерлік әскер және де радиациялық химиялық және биологиялық қорғау бөлімдерде әр кезеңде белсенділік танытты шара қорытындысында арнайы сараптама жүргізіліп әр бөлімнің артықшылығы мен кем тұстарына жекелей талдау жасалынбақ үшінші кезеңде шартты жаудың көзін жою мақсатында түрлі атыс қарулары қолданылады қорғана білудің озық үлгісін көрсеткен бөлімшелерден шабуылдау барысында кәсіби шеберлік талап етіледі оқу жаттығудың ең күрделі сатыларының бірі тікұшақ арқылы жерге түскен заңсыз жасақталған қарулы топты құрықтау болды ұрыс даласында соғыс қимылын жүзеге асыруға арналған арлан кешенді автомобилі қару жарағынан атыс жасалып қарулы күш лезде тұтқындалды екі мыңға жуық әскери қызметкер қатысқан оқу жаттығу жоспардағыдай өтті шара соңында өзіне жүктелген тапсырманы жоғары деңгейде орындаған жауынгерлерге құрмет көрсетілді жаттығу барысында алдыңғы санатта көрінгендер арнайы мақтау қағаздар мен сыйлықтарға ие болды шығыс 2022 жылғы командалық штабтық оқу жаттығуын өткізіп ешқандай қауіпсіздік шараларын бұзбай өзіме қойылған және взводыма қойылған мақсат қойылған тапсырмаларды уақытылы орындап және де шығыс өңірлік қолбасшылығының қолбасшысынан сыйлықтар алдым айта кетейік жиырма алтыншы қыркүйек күні шығыс түраралық полигонда басталған шығыс 2022 командалық штабтық оқу жаттығуының алғашқы кезеңінде еліміздің аумақтық тұтастығын қорғау мақсатындағы жедел әрекет ету күштерінің жауынгерлік қимылы пысықталды үстем қайратұлы абай өңірлік гарнизонының баспасөз қызметінің қолдауымен